павлодар қаласы байдала ауылы маңында мың жылдық жылқының сүйегі табылды археологтар тапқан жәдігер неолит дәуіріне жатады қазба жұмыстарынан белгілі болғандай жануар ерте түркі кезеңінде құрбандыққа шалынған көрінеді Борлы көлінің жағасында қазба жұмыстары 10 жыл бойы жүргізіліп келеді археологтар ескеркіш қорғын бірегей деп санайды алайда өзен жағасында орналасқаннан кейін бұл жер апатты болып есептеледі археологтар жануардың жоғарғы денесін төменгі жағын тапты бас сүйегі мен үш мойын омыртқасы жоқ в углу оңтүстік бөлігінде дәлірек айтқанда оңтүстік шығыс бұрышында сүйектер неолит керамикасы құралдар жинақталған міне нуклеин кесектері қырғыштар керамика фрагменттері бар қазба жұмыстары өте қызықты өтіп жатыр таая қалдықтары 20 сантиметр терендікте болды Жылқылдан басқа да табылды қазба жұмыстары әрі, -әрі жалғасатын болады әйгерім сақпарат.